Ақмола облысындағы Макинск құс фабрикасының екінші кезектегі нысандары ашылды. Салтанатты шараға премьер-министр Асқар Мамин қатысты. Бұл елдегі құс етін өндіру және қайта өңдеу саласындағы ең ірі инвестициялық жобаның бірі. Кәсіпорын жылына 60 мың тонна құс етін өндіре алады. Яғни ішкі нарықтың қажеттілігін 22%-ға қамтып, импорттың үлесін 33%-ға дейін қысқартады. Ал алдағы жылдары елімізде жылына 175 мың тонна өнім шығаратын 12 құс фабрикасы іске қосылады. Осылайша импорт мәселесі толық шешілмек. Екінші кезектегі нысандардың ашылуы арқасында тағы 500-ден астам жұмыс орны ашылды. Ал жалпы қызметкерлер саны қазір 1000-нан асады. Олардың барлығы осы аймақтың тұрғындары. Яғни бұл әлеуметтік жағынан да өте пайдалы жоба.